Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздермен бүгін бірге мен, Русик. Бүгін біздің қасымызда Хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Бека. Достар, көп видео шықпай кетті. Бір аптадай, бір жетідей видео шықпай кетті. Сол үшін сіздерден алдын ала кешірім сұрайтын боламын. Бүгін біз Борентингті екінші бөлім түсіретін боламыз. Ема, сразу кірдік ғой. Сразу кірді, достар. Достар, алдын ала сіздерден кешірім сұрап алайын. Бір жеті видео түспей кетті. А, бір бала жазды, Бека мен СНС шықты дейді. Келесі видеода Бека мен СНС, Бека мен СНС жақында шығатын болады, достар. Мені қолдап жазып кетіңіздер. Короче. Хейтін жабыстырамын ғой. Достар, бүйтіп жазасыздар ғой. Комментария бүйтіп жазып кетіңіздерші. Бека мен Русик топ деп жазып кетіңіздерші. Еще кім? Кім мықты, соны жазып кетіңіздер. Кейбіреулер Бека деп жазасыздар, кейбіреулер Русик деп жазасыздар. Нақты жазып кетіңіздер, кім СНС шығамыз ғой, сол кезде кім мықты, нақты жазып кетіңіздер. Жолқама. Ема, ема, екі адам жабылып кетті. Мә, хет. Хорош. Мә. Мен бір... О, екі жеті шықпай кетті ғой видео. Подсосник. Ал, йо, екі жеті шықпай қалды ғой видео. Екі адам подсосник екен бірақ анау. Ой, хорош, зона жаусын алып тастады 20 хатымен. Біреуді. По-любому. Өлмеймін ғой, жаңа біреу қып-қызыл хеттің қадап жіберсе ғой. Камина қалай, юмп қой как раз. Опаш, юмпи. Так, осыны ұтып дегенмен қазір көрейін, абик бар ма? Осыны ұтқан кезде АВМ ала алады десе, абик Иә. алады. Так, осыны Ей, ұтамыз, достар, сосын білмесе АВМ де мен абиктен жестко ойнаймын АВМ. Мен дигомен жестко ойнаймын, дигомен. Прям софт сияқты шығады ғой менде. Достар, айтпақшы, тезірек 10 мың Ей, мен де подписчикке бірақ дигом жеткізіңіздерші. ойнап қоя аламын. Достар, жиги пойге. Иә, 10 мың мен. Ұтқама қада. 10 мың подписчикке жеткізсаңыздар. Сол кезде мен маған Гарен егер алма сондай беріп жатса, мен сіздерге алмаз ойнататын боламын. Сол үшін, достар, Е, ана өлмейді. Мен әйтеуір біреу нок қылдырып кеттім, ананы өлтіріп кетші. Өлтіре алмай қалса, түсінесің. Ой, хорош. Ласт, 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 забей. 2-1 ласт, ғой. ласт. Қадап тастадым ғой қазір. Ема Күтіп ана. алып ойнаса, Иә. жесткий. Ой, хорош. Хотя осы зажимать етіп алып кетті, устранять игрока деп шықты ғой. Е, Әдемі катка болып жатыр. Не болды? аха. Бәтші ше, осы катканы ұту керек, сонда авик ала аламын. Иә. Ұтып тастайықшы. Өз қалмау керек. Бұл конкрет. Просто анау деген андай мен МК-мен басқа да беріп қояды, бірақ мен зажимать етті ма, бірдеңе істеп кетті ше. Мен де жестко атып отыр просто. Мен әйтеуір сол кезде біреуін нок қылдырып кетті хеттен. Мхм. Оқыма, оқыма, оқыма. Ема қатып отыр менікі. А. Йо, жестко атып кетті ғой. Достар, Ей, блин, мен де қатып жатыр, сол үшін өліп қалдым. Кәдімгідей қатып жатыр ғой пингпен. Блин. Міне сізде тұр, авиамен қарап тасташы басқа. Нулевой анау. Шыққан резко атса. Ой, хорош. Ой, хорош. Көтеріп алады ғой, иә? Я по идее. А, жоқ, көтермеді. Екіге Ана жақтан барған, нок қылдырып прикиньте. кетейінші. Достар, 10 подписчикте маған Гарена тегін алмаз беру керек, сіздерге алмаз ойнататын боламын. Е, ласт қалды. Давай, бірге бір енді. Алып тастайын. Яғни кристаллда өлтіріп кетші, Бекам. Секіріп түсті, резко атты. Әне басын көрдім мен. Сия тура сол жерде тұр. Тығылып тұр әне. Әне, мына Ой, Отрядтан хорош. кеткесі ғой. Хорош. Осыдан қалай лайк баспайсың, достар? Я былай мен сияқты мынандай лайкты бүйтіп пытырлатып басып кетіңдер. Ей, АВ, АВМ алып алғаным жақсы болып тұр оптан. АВМ-мен жаңа үстіде екі адам қырып тастадым Маған ғой. АВМ алып бере аласың ба? Бә, кеше келесі үй келесі раундта алып беремін деймін, ала алмайды екен ғой. Ей, без аяма. Достар, Ертерек айтқанда алып беретін едім ғой, мен гранат сонда алып тастадым ғой. достар, Ертерек келесі. Осы видеоның астында так қанша подписчик, ой, лайк, қанша лайк болса смс шығады. А, 510 подписчик, иә, достар. А, жоқ, осы видеоның Ей, астына так қанша, осы видеоның астына 40 лайк жинасаңыздар, Бека мен СНС шығатын болады. Бұл өлейін деп қалғансың ғой. Қадеме қаламыз. First blood. Түсінші, басына тапсың. Қыс, Бека, қыс, қыс ананы. Ей, мен келесі атып кетті. Мә, басына. Маған келіп аласың не болса. Келіп тастаңдар. Мә, бір бас, екі бас. Екі маш. Алшы. Басы беріп таста мынаны. Блин, подсоста кете Все, маған саламын. қарай келші. Жерге айтшы. Ей, Жетер ма? өз өзіме өліп қалдым, жүгіріп бара жатқан. Блин, бірге бір по-братски ласт қалды. Бірге бір ласт. Блин. Бә, мен болғанда бермейтін едім. Мен де қоямын. Мына гроза, бә, мен АВМ-ді құртып алдым. АВМ-ді алсам екен ше. Сол ғой. Ана Мен бір адам. АВМ алмаймын, достар. Дигл аламын. Дигл. АВМ алмаған сол. Бә, жаңа біреудің нөлі қылдырғам, 150 хпсын алғам. Авикке. Мен біреудің Бір сағаттап атады ғой. Сол ғой. Екі, бір, екінші адам басына беріп атты. Мені атады да, сен сосын сол адам жатқыздыңдар ғой. Бір адам басына беріп тастам, сосын оны подсоса кетті. Анау жердегі адам зажмет. Е, болды, ойнашы, Русик. Сол ғой. Мықты ойнаушы едің ғой. Жарайды, болды ғой. Сен, мынау жаңағы адам алдынан шығып қала ма? Русик, стека, стека. Менде стенка жоқ қой. Кеш маған, мына жаққа кеш. Жүгіріп кетші, мына жаққа келді, құтқару. Артыңнан отыр. А, менің денем жоқ, Бека, денем түсіп қалды. Екен. Осы. Бека, мына жерден АВМ алса. АВМ түсіп Бармақпын алайыншы. қазір. Стека керек, ал болдым, жарайды. Ема. Алып таста. Десем, алып тастайын десем, екі адам ғой мұнда. Біреу нөлевой қылып тастады. Осы адам нөлевой қылып тастады Ой. мен. Ей, хорош. Ой, хорош. Енді тағы бір катка ойнап жіберетін боламыз, достар. Өйткені қысқа болып қалды. Бір катка ойнап тастаймыз, сосын бітеді видео. Иә. Сегізге басып тастағансың ғой, достар. Е, бірақ ше, жаңағы жер момент қой. Сол Отряд ғой. алып кеттің ғой, достар. Так. Кеттік. Баста, Достар, Жеси. бастаймыз. Достар, сіздер алдыңғы видеоның соңында екен ұмытып кетпесем, сіздерге айдим көрсетемін. Сіздер короче, алдыңғы көрсетпей ақ қоямын, алдыңғы видеоларды қарап, айдим жазып, еще ай, өз аттарыңызды жазып кетіңіздерші. Мен саған жүзде тастадым, мынандай мынандай деп аттарыңызды жазып кетіңіздерші. Өйткені көбісі түрде тастап жатыр, біз білмейміз қандай кім екендеріңді. А, сіздерге айтпақшы, көп көп рахмет 500 подписчикке жеткізгендеріңізге. Солар активті, Е, шақ, шақ, мощный, шақ. кошный қыла беріңіздер. Шақ. Мә, ну, ой, нулевой, біреумен жестко атып жатыр. Достар, я? Ема! Шақ, шақ. Біреу жаба кетті маған. Да, кулакпен өлтіріп кете ма? Ема кулак бар. Хедшот қойшы кулакпен. Ма, хаказ. Алып тастай салайықшы. Осы көктан келеді мен нөлі қылып Да, тастайын. юмпи бар ма қиншы? One opportunity. Да, юмпиға бірақ жетпейді. Е. Дигл ғой менде только. Мен дейді ғой. Е, да, Дигл мықты ойнайсың ғой сен. Неғып именно атысып жатқан кезде, иә? Ана не қатады деймін да менде. Жестко Маған просто атады, жабылып кетті. Біреу, біреуді мен нөлі қылдырып тастағанда қашып үлгереді ғой. Мен де біреу нөлі қылсам, маған екі жақтан жабылып кетті ғой. Қазір. Еңбегіміз бағалап кетіңіздер. Келесі видеода қандай видео түсірейін, соны комментарияға жазып кетесіздер ғой. Жазып кетіңіздер. Сіздердің айтқандарыңызды істеймін ғой. Айтқандарыңызды, короче. First blood. Түсірем. Ей! Ема, құтқар жынды. Құтқарды екен ғой. Мә басына. Бека. Блин. Хорош. Артта. Көрмей Блин. қалдым, анада ғой. Вот. Мынандаймен жажмать етіп кетті, еще мен көрмей қалдым, муслимана. Ласт па? Хорош. Ой, хорош. Мен жаңа біреуге софт секілді қададым ғой. Біреуін мен қадап тастаған ғой, Диглмен ближнийді. Ай, ей, қададым ғой еді. Көкші Ангела Бека мен өлтірдім ғой через стенка басына беріп. Ойлашы, тұрдым да, басы через стенка. Онда ана мен жатқызған көтеріп алушы едік, жатқызбасан, иә. Иә, Бека, Дигл берші, Дигл по-братски. Дигл жоқ, жігітше там. А, бар екен ғой дейді. Сонда, Ма, бәрібір. дәт. Дигл жоқ дедің ғой. Има, неғып міне менде атысқан кезде жестко атып кетеді деймін да. Айбай, мен через стек атып үлгереді ғой. Жоқ қамаш. Оп, отырамыз. Алдыда адам менде. Өзің алып тастасаң. Оппана, деймін. Бір адам бере аласың ба? А? Бош қазір келіп қалады. Юмпи берген айтамын да. Юмпиді қатар, қайтар. Е, адам келді. Ой, хорош. Жабыл, жабыл, жабыл. Е, азық қайда? А, менде екен ғой. Блин, мынау немен тұр? Өз жақтан жабылып, тупой. Істейсің, көрмей қалдым ғой. Ой, хорош, по-братски атысын, екіге екі Бека. Атта, ой, хорош. Ласт, ласт. Бека, ласт. Ой, хорош. Бермейміз қатар ласты. Сол, өйстіп мен сияқты осы жерден лайк Бір, бассын. бір қару жібер алып берейін. Газ. That's what happens when you meet the business end of my fist. Юмпиді алып берейін. Қалған қару өзіңнің. Есте қала. Достар, короче, астыда қызыл кнопка, қызыл подписаться деген кнопканы сұр қылып кетіңіздер. Осын сұр қылып кетіңіздер. Достар, а так бірге бір бермейсің ғой. Біз сіздер үшін қаншама тырысамыз, ал бірақ кейде сіздер не хейт етесіздер ғой. Ема ат кетті атқанға. Кетеміз. Ема. А, қаш, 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 қаш. Я, ана өлмейді. Алып тасташы. Асты алып тастаңыз, ана өлмейтін бір бәле. Блин, блин, блин. Жақында. Е, екіге екі. Е, енді келді. Красавчик. Ласт. Кеттім, лас. Үшке бір. Ал, алып тастаңдар. Авикпен ойнама. Мә бас. Лучший. Мансу, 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 мә. Лучший. Лайк бастың. Мансауа тап жүрмін ғой мен. Мансауа тап жүрмін ғой. Бір қалып жіберейін, алып берші. The business Дай. end of my fist. Е, мам, От души. не знаю, юпи ғой. Ай, ой, басына бір бас бердім де, резко маған аттап жүрдім ғой. Бүйтіп. Я жесткий түстім ғой. 116 басына беріп өлтірдім ғой. Всё, короче. Подряд қадайықшы. Я бека. А, достар, алдарыңызға шай әкеліп, шай ішіп отырғандар ас болсын. Менің алдымда бір адам тұр. Ол мен бар екенін білмейді, сол үшін. Ашқа кіреміз да, кіреміз да. Мә, екі адам екен, қателесіппін. Қатып жатыр. Қаш! Біреу өліп қалды. Жабылып кетті. Блин, мен жақта екі адам ғой. Ә, жабылып кетті. Соңғы раунд қалды. Алып тастау керек. Иә. Мә, зажимнің қаруы алып алған ғой мыналар. Қазір бұларға What happens көрсетейін. when you meet the business end of my fist? Блин, просто менде жесткий қатып жатыр, әйтпесе алып тастайды едім ғой. Қазір болды ғой. Қазір өзінің эмоция көрсететін болады. Жесткий атып тасташы. Сол ғой. Тік жүрме алды адам. Иә, білемін ғой сол. Шак. Бека шак деген ана мусульман Монак. мусульман ақ дегенде. Ей, өлмейді ана. Кел, кел, кел. Блин, саған келем деп әне өлдім ғой. Біреуіңді қатып Ә, қалды. еркек саған келе жаттым. Блин, саған келем деп әне өлдім ғой, жарайды бәрібір. Блин, үшке үш по-братски. Алып тастаңдаршы. Енді ала алмай жатсаңдар, бот боласың, өйткені үшке үш қой. Малды. Шак гранатасынан өлмейді ғой. Арттарыңа қарап қойсаңдаршы біраз. Қысылдыңдар, жымды кетіңдерші. Бека, ботсыңдар ғой. Көп екен ғой анау. Мен не Ишак, сындырмадым. Әдейі істейді ғой. Не сындырма? Блин. Солға ұят болып қалды что-то. Ұят тірлік мынау. Мына айыршы Русик. Бол, китамны. Жөнде. Менде просто жесткий қатып отыр, әйтпесе алып тастап еді. Ема. Е? Миллион. Соғы. Я абайла, арттан келеді. Мен алты беріп үлгердім маған. Міне ортада Бека. Бере алмай қалдым. Что-то қысылдық Русик. Цыгандар. Бір бас. А, Бека! Блин! Не мынау тірлік? Мен денем тесіп тастады ғой. Мен денем тесіп Достар, тастады ғой. екінші раундта что там? Не то болып қалды, не то. Қандай жасап кетті ғой? Сол ғой. Дәл осымен видео бітсін, иә. Сау болыңыздар, достар. Қазір тоқтайды. Жарайды, достар, осымен видео бітетін болады. Сау болыңыздар, достар. Сау болыңыздар, достар. Домалақ бас.